Бисмиллахиррахманиррахим. Аутизм секілді дерттермен ауыратын балаларға оюлы түрлі түсті киім кигізіп, оюлардың суретін салдырып қызықтырса, 3 жылда толық айығу, сауығу болады екен. Сондай-ақ дізе буындары бүгілмей қатайып қалғандар, ыстық күндері ойпат жерлерде тізерлеп отырса, тәубеге келіп кешірім сұрап, дізе сауыға бастайды. Және Марал Ишан бабаның басында әсерлі болады екен бұл. Алайда тұрақты киім кимейтіндер абай болу керек. Бұл жаңағы тәсіл дармай қалуы да мүмкін деген ақпарат алынды. Желкедегі қырсық қасқыр терісін желкеге қойса кетеді. Бұны тек еркектерге жасауға болады деген ақпарат алынды. Алақан терілерінің екінші мәрте түлеу кезеңі болады. Алақандар тазарады. Алақан тазарған әйелдердің қолынан шыққан нан тағам қамырларда ерекше шипа болады екен. Сондай-ақ көкбөрінің киесі қазақты рухтандырар, көбінің ыдысы таза болмай тұр, яғни сол рухты көтеретін тәндері таза болмай тұр арам жегеннен деген ақпарат алынды. Сондай-ақ құрғақшылық деп айғай шығарып жатқан қызылордалықтар қой шалып құдайдан жәрдем тілесе болмас па еді деген аманат ескерту Қорқыт жамбыл аталардан келді. Тайқазан ішін майлау керек деген ақпарат алында тылсымын. Бисмиллахиррахманиррахим. 5-ші маусым таңғы зікірден алынған ақпарат. Алма ағашы көрінді. Ондағы алма тұрқы ерекше анарға ұқсас болды. Жаңа сортты алма өсіріледі дегенін келді. Тарам-тарам жолдар көрінді. Ол жолдарға көктен садақ оғы кезделініп тұрды. Қой тасты тау бөктері көрінді. Оның бүйірінде адам қырынан көлдүлең жатып сиятындай қуыс болды. Оған көктен нұр түсіп тұрды. Ол тастан толқынданып сәуле тарап жатты. Ақ бауыр деген үн келді. Жамбыл ата қолдауын беріп өтті. Ырыс пен береке жерден келер, төккен ыстық терден келер. Жоқшылығың сонда жер мен жексен болар деген үн келді. Көріністе бокстасатын жерде екі адам төбелесіп жатыр. Біреуі негр ұлты, біреуі қазақ жігіті болды. Бір қызығы қазақтың үстіндегі киімі сары матадан тігілген. Жағасында, қалтасында көкшіл түс болды. Таң қалып біздің ту көкшіл емес пе? Бұл мынау неге сары түс киіп алған деп тұрмын. Тудың түрі өзгере ме деген түсінік келді. Келесі көріністе тауда өсетін шөп шайды көрсетті. Содан адамның көздерін көрсетті. Тұп-тұнық таза болып тұрған. Шөп шайдың қасиет өте жоғары. Миға, қан тамырларға, көз жасушаларына өте пайдалы. Бықтырып ішіп, көзді мақтамен сүртуге болады. Адамды тыныштандырады. Әсіресе көздері қызарып ауырғанда. Компьютердің алдында отыратындарға өте пайдалы. Өскеменнен Жанар. Шәкәрім атаның қолдауымен Шоқан Уәлихановтың мүсінін көрсетті. Спираль үшбұрыш деген ол жерден төмен қарай, жерден жоғарғай атпанға көтеріліп тұрды. Сол сым арқылы ток жүріп жатты. Қағбаны көрсетті. Бірақ қағбаның түрі қара емес ақ екен. Сол қағбаны қара түсті киім киген адамдар айналып жүрді. Ескелді атаның қолдауымен қасқырдың арланы көрсетті. Оң жақ құлағында жолды жанып тұр екен. Шеңбер көрінді. Шеңбердің ішінде бір әйелдің бейнесін көрсетті. Мона Лиза дегенін келді. Тағы да көп аңдар көрінді. Тон ішінде Растамаха деген аң бар екен. Одан кейін Саурық Батыр ата ордасындағы толқынды көрсетті. Толқын бір жақсы хабар алар деген үн келді. Досмұқасан ансамблінің алдында қатері бар екен. Сол қатерін құрбандық шалу арқылы алу керек деген үн келді. Жамбыл ата келіп қамшының қаламның ұшымен ұшықтап өтті барлығымызды. Дем салып кетті. Жолыңға дем түсті деді, белге дем түсті деді. Тербеліп толқын тулаған, құлағын жүре тыңдаған талай пенде баласы шаттана кейде бұлданған,
Bulakta ağız bolmasa, jaksını jaman korlasa, ezülesken el bolmas, ul topka salmasa, köp tobırdan ne payda dep ketti. Kemedeginin janı bir degen, sendey soğulsan jurt bolat. Arpalıs zaman bolar. Sen soğukkan tolğunday elişi abır sabır, karbalas kezen tür. Bilektinin biri dep belge salma. Dip ketti. Karbalas kezen bar, kağıtbalı zaman bar. Elendep, kos kulağın kamşılağın saygülükler topka tüstü. Jeti bastı aydahar jerge jetti. Terbiyelisten tuğan tolğından kattı adamzatka əsere bayqalat dedi. Bir kezde kültegin ata keldi. Kürengdü müngen küngrentip, kösle şap, basani şara, toqmeyelsip tomsara, tağıtı jetpey dolansa, jürektegi tektilik, ağınğa tüsse buldara. Kökten nur köründü, şubırğan kalın kol köründü, astarında tañdap minген saygülükter, kollarında kılıç, nayza, bes qaruın sayılağan ordanı na Arstan babanın ordasın qorşap alastap turdu. Samal jelmen jelpip öttü. Bädek baba Şapraştattan koldau saladı. Köp jiyinda söz söylegen, köp mäsele şeşilgen dәуір qayta туады. Айша бибі аннан атқа қонды. Ақ туын көкке көтерді. Ақбура атаң өз қолымен жинала келеді. Қазығұрт тауына тағы да аруақ жиналады. Көріңіз, тау төменгі жағы қыр, бүктердің артында атқа мінген ескіліктің жауынгерлері сарбаздары тұрды. Бұйрық күтіп, жаумен соғысқалы тұрғандай тасада тұрды. Орда жақтағы көші ағайдың үйінің сыртында көше жазатын табличкада Қадыбек деп жазылып тұр. Біздің тұрған үйімізде намаз оқитын бөлмеде қабырғасына аталардың суреттерін ілу керек екен осындай ақпарат келді. Келесі көріністе үш адам үш қоңыр атпен шауып жүр. Көріністе ақ боз атты көрдім. Жалы бұйра және биік бір орында ойнап. Көріністе кең далада есіктің биік босағасы тұр. Ішіне Абылайхан атта атпен кірді. Оның атының түсі ақсары және шапанын түсіді ақсары. Қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі ақпаратымыз ақпор ата белгісімен алынды. Тереңге үңіліп қарасаң, өмір деген мәні жоқ, адам деген пендесі, құлшылық үшін жаралған, қанша қасыр алмасып, кімдер келіп кеткенін тарих беті көрсетеді. Бүгінгі ұрпаққа қарасам, қарабастың қамымен қарының ғана ойлайды, ел қорғайтын батыр жоқ, ақиқат айтар бейің жоқ, аузы қисық болса да, бай баласы сөз алған, ақ қараны айырмай, аққа жағып қараны, арқалап қалық қарғысын, өмірлері қысқарып, ұрпақтарың тағдырын талқыға салып бүгінде қуағаштай қорайды ау. Іскер адамдардың бас қосулары оңдығына салынады, ел тағдыры шешіледі, үзілген жіп жалғанады. Тобықты руынан жас батыр бой көрсетеді. Үкімет де жоғарғы жақта ауысулар болады екен. Бір уақытта Қазақстан шекарасы көрінді де, күн көрінді, нұрлы сондай елдің несі жап жарық болып, нұрланып, картамыз нұрланып, және дей, нұрға бөленді. Табиғатта найзағайлардың шатыр-шұтыр дыбысы оқыс оқиғалар бой көрсетеді деді. Жал құйрығын тараған жас батырлар да шыға бастайды екен. Ордаға малайтар батыр келді, найзасы мен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Бүгінгі қазақ азып, күшірейіп, сақталып бара жатыр. Бұрын қазақтар дәл шендердей болмаған. Бір қойдың етін тауысқан деген сөзді әркімде естіген болар. Бір қойдың етін мешкейді жеу мүмкін. Ал батырлар терін шығарып барып жеген.
Мешкейдин карын сыяктуу оларда төңкөрүлгөн казандай карын болмаган, шындай тартылып турган. Усудан ак саралай бир Абылай хан өз заманын ок бою суурулуп чыккан озук ойлу эрекче тулгасы кой. Кабанбай, Бөгөнбай тагы толуп жаткан батырлар бас болуп, мына кең далан саган калдырып кетти. Жануямыз бен казак жер үшін сапқа тұрдық. Қариялар дұғада болды. Батасын еңіреп тұрып беретін. Сөйткен бабаларының қадыр қасиетін біліп жатырсыңдар ма? Бүгінгі қазақ қыздары мен жігіттерін көріп, аруақ болсақ та шошимыз. Ұрпақ үшін шошимыз. Қызыл көк шашты әйелдерді көргенде көрге біреміз екі рет түскендей боламыз. Арғы жағын айтпай-ақ қояйын деп кетті Малайсары батыр. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Осы зікірде жүрекке жылулық енді. Сонымен қатар жүректегі мейірімділікті оятты. Көріністе адамның оң жақ қолын көрсетті. Жұдырық қып түйіп алған екен. Алақанын ашқан кезде алақанның дәл ортасында адамның аузы болды. Ауыздарын ашқандағы аппақ тістері көрінді. Алақанын жұмып және ашып осы әрекетті бірнеше рет қайталады. Сонымен қатар жайылған адамның қос алақаны көрінді. Тақуалықты ұстанып, Құдайдың дегенімен жүрсең, Алла Тағала тілеген дұға тілектеріңді қабыл етеді деп келді. Көріністе 20 шақты үй ма әлде 10 шақты үйді ауласымен бірге доғалша пішінді ғып, теңбер пішінді ғып солай салған екен. Ауласынан кіре қалғанда ортасында жап жасыл ағаштар және шөптер болды. Орданы осылай ғып салу керек деп келді. Батыр баба ордасында зікірде отырған адамдардың алдарында сом алтындар сияқты болып, сары нелер жатты осы. Екі ора біреуден бір талай адамның алдында сондай жатты. Бірақ үстерінде қызыл шырақ жанып тұрғанын көрдім. Ал онан кейін ордада бесік, барлық жабуы менен тербетуге дайын тұрған бесік, қасында адамды көрсетті, бірақ кім екенін білмеймін, әйел адам сол бесікті ұстап, бесіктің бәрін ішіне бөлегендей қылып сондай көрсетіп тұрғанды көрдім. Одан кейін ордадағы қазақ үйдің ішінде не өнер жасап жатқан, киізді талдырып жатқан қыздардың үстінен кім екенін білмедім, қандай екенін, адамның түрін көрсеткен жоқ, қара әшкейменен жоғарыдан бір қарап тұрған адамды көрдім. Қайта-қайта сол адамды көрсетіп тұрды, ол қайықтан не екені белгісіз, білмедім. Көрініс, шекара бекетінде кептелген көліктер, шеті жоқ кезекте тұрған адамдар көрінді, үнгелді, алыс жақын шетелдерден босқындар ағылар деген. Басшата белгісімен ақпарат, жаратқанның қалауы мен жаздың бір кешінде жылой төрінен бас көтерген басшата еніп келіп орда төріне, қылышының ұшымен төрт бұрышын орданың сылып өтті жиылған қаралықты бүгінде, батырлығымен елге танылған, қарсы тұрып жауына жерін қорғап қалдырған, бүгінгі мына ұрпаққа басшатан боп сақадай сай болып, тылсымда жасағын жиып қорғанға алып, қазақ деген еліңді қорғап тұрған жайы бар. Жан жағынан бүгінде көз тігіп қазақ жеріне алпауыттар ауыз салмақшы, жеріменен байлығына өздері бас көтерген батыстан адайы мен бейбарысы байбақты, Исатай мен махамбеті, шығыстан жиылған қолменен қабанбай жауырынымен қорғап тұрған жайы бар. Жетісудан аруақ деп атойлап қарсы шапқан жауына Саурық батыр, Сарыарқадан жасағы мен Абылайың, Көкшеден бас көтерген Қарасай мен Ағынтай қорған қалды тылсымда қазақ елін бүгінде. Билік басына сын түсіп, жетесіздер ыдырап, тақтан құлар күн туар. Ел арасында жазылмас дерттер белең алып, бас ауруға шалдығып, қан қысымы көбейіп, көз жұматын пенделер көбейер алдағы мынау үш айда. Алласына бет бұрып, ел халқыңды тілеп өтіңдер, жамандықты айтпай, жақсылық келмес деген нақыл сөзге құлақ тұрып өтіңдер. Газ құбыры жарылып, зардап шегер елді мекендегі халқың бір. Құрбандықпен алдын алыңдар, алдын алып өтіңдер.
аталы жолға бет бұрар кез болар, жас буынның атар таңында деп тылсым төрінен үн қатты бас шатамны бүгін. Нұр түсіп тұрды төбеден. Сосын түйе көрінді. Және түйені жетектеген бір тымақ киген ата көрінді жаңа. Түйенің екі өркөшінің ортасына шаңырақ деп айтады ғой, домалақ. Сонсын енді киіз үй сияқты түсінігімде нетіп апты. Үстінде шаңырақ тұр жаңа дей. Бұл не деп сұрақ қойғанда, ұзамай әр шаңырақта жақсылық береке бірлік келді деген әкелді ата. Ата жолдықтарында бір отырыс, үлкен отырыс бар деді алда. Сонда мына ата барлық жұмыстарды жинақтап бір сыйы бар ма, ескертуі бар ма, білмей сондай бірдеңе бола жатыр. Болады деген тұжырым келді. Сонан кейін шетелдіктер ағыла бастайды деді. Белге дем түсті деді бүгінгі зікірде. Алланың бұйрығымен келген атаның абыройын асқақтататын күн бар деді. Арыстан баба ордасының абыройын асқақтататын күн бар деді. Жұптар дүниеге келеді деді. Бұлар жастар, бас қосулар, өзара бір-бірімен түсініскен жұптар пайда болады деді. Көкпаршы жігіттер көрінді бір уақытта. Келе жатты дағы, бұл не деген сұраққа ата жеңіс қазақта деді. Ол жау мол болады деді. Уақытта шырақ көрінді кәдімгі. Мына біздің қойып жүрген шырағымыз сияқты кішкентай еді. Оның сыртында үлкен литровый банк сияқты тағы бір түс көрінді. Абылай ата ордасына жақсылық түсті деді. Бір алланың атымен бастаймын. Бүгінгі кешкі зікірде Айдарлыда аруақ көтерілуде деп келді. Қызылорда облысында Ерементауда сынақ деп келді. Нияз би түктіп атап қолдауменен бес ғасыр жырлайды толғауынан аларларың бар деп келді. Хайдар Дулати Кенен ата келді ордаға. Жарығың сөнбесін деп ата беріп кетті. Денелер жалаңаш, бірнеше адам бірнеше орақпен бидайды тықырлатып орып жатты. Сонда кейбір елдерде нан тапшылығы болады деген түсінік келді. Сосын өте тереңнен жердің астынан арқанда бірнеше ыдыстар байлаулы, сомен суды биікке тартып жатты. Сонда бірнеше бұлақтардың көзі ашылады, оны қадірлеп арнайы қоршылап қойған көрініс болды. Ұзақ жүріп келген екі аққу екі жаққа айырылып кетті, бөлініп кетті. Сонда осы жолда жүрген кейбір адамдар отбасымен айырылады деген түсінік келді. Сосын мұнайшылардың көтерілісі қарсылығы Қытаймен байланысты деп келді. Сосын қамыстардың арасында тікені бар сым темірдің ортасында нәресте жатқан көрініс болды. Тастанды нәресте Шу өңірінде. Бір станок көрінді, бір мекеме, бір сомен байланысты бір фабрика ма. Сонда бір станоктың қасында бір түрі жаман бір жыртқыш көрінді. Ол жерде ұшу болады, арты үлкен дауға айланады деген түсінік келді. Сосын басыста бір ұзын жол жатыр, сол жол бір қарағанда шығыстан көрінді, ауыстық шығысқа. Сонда батыстағы керуен шығысқа ауысады деген түсінік келді. Жасанды гүлдер көбінесе мектептерде үлкен ыдыстарда жасанды гүлдер. Сол ыдыстарда бір қара түр жаман, аты жаман сол заттар көрінді. Кемені көрсетті, кеме жаңағыдай айналып тұрды. Сосын тас көрсетті, тастың астында адам шықты. Тасаттық әңірде, өңірде берілсін деп түсті. Тасаттық. Қасақана жасайтындар көбейеді деп түсті. Ашу ұза кек өршіп жатыр. Тылсым есігі ашылуда. Таңыз кірген ақпарат. Үзілген жіп шалғанда Жамбылата көрінді. Және белгісімен мынандай өлім жолдары келді. Батырға біткен тұлғасы жұдырғы тақпақтай, жауырыны қақпақтай, ұрпақтар туар наматты. Алпамыстай айбатты, жолбарыстай қайратты. Садағының ұшына қылар қанын байлаған, бес қаруын сайлаған батырға біткен тұлғалы даралар туар жаңадан. Бір шабарман
көрінді де шал қалап кеп жерден тең қалды. Қыс бойы елде үлкен өзгеріс болады деді. Жамбылатаның тағы да белгісі мен атырабы Алтайдың бұл сабек тұлғалы сабырлыққа салынды қалың елі қазағы. Періштелер келді бір уақытта көрінді. Сүйінші елге жақсылық келді. Құрбандық шалған пенделердің құрбандықтың қанымен таза қаралықтары тазаланады және жақсылыққа жақсылығы қоса келер деді. Береке бірлік тәрбиелі отбасылар көбейеді деді. 99 102 25-ші сүрелер 25 сифрлар көрінді де, сандар көрінді де, ұзатпай оқу керек деді Құраннан осы нелерді. Әлімсақтан белгілі жол Алла таза Алла жолы жаңа белесті жолға бет бұрғандай тоғысқан арнаға ұласады. Әркім өзін алып шығуға тырыссын деді. Ата жолды демеушілер табылады. Биек мұнара көрінді де, оның басында екі ұшы бар екен. Бұл не деп сұрағанда елдің толқуы деді. Тақиялы ерзаттар көбейеді деді. Құлыптар ашылады деді. Сегіз санның құпиясы үнге жалғаны жүреді деді. Ғарыштан белгісіз бір зат құлайды. Бұл не деп сұрағанда метеорит деген сөз келді. Жер анада толқу мен қорқу қатар болады деді. Ордаға көкжал барақ батыр келді, найзасы мен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Тарих әлі толық ашылмай жатыр. Ресей мен Қытай тарихшылары өз бас пайдалары үшін бұрмалап жіберген. Әлі сол тарихи жазбалар қазаққа толық қайтарылады. Шындықтың көкөзін сол кездегі анық көресіңдер. Шығыстың жері керемет, таулы, нулы жер, тіршілік өте қолайлы. Қалмақ өзінің көптігін пайдаланып, Өскеменді шығыс жерін басып алған, қамалын да салып тастаған, қазақ жерін қайтарып аламын деп итші қыс болып жүрген кезі. Бір жол қалмақ билеушісі, біз жерлерінді қайтарамыз, ана тасты кім көтеріп, ана тауға дейін жеткізсе деп шарт қойды. Біз жеңілсек жерді тастап шығамыз, сендер жеңсеңдер қайтып келесіңдер деп. Олар өздеріне сенді, Қабанбай көкем мені шығарды. Дер шағым, жарты тонналық тасты көтеріп, межелі жерге жеткіздім. Аруақтарым көмек берді, жау қашты, уәде орындалды. Шығыстың батырлары, әулиелері көтерілмей жатыр. Қажымқан да адам сенбесе кереметтерін көрсеттемес пе? Өзін балуан болсаң, өзің батыр болсаң, аруағың қолдап тұрса, халқың үшін жаныңды қиюға әзір емессің бе? Мен осылайша тастың астында қалып өлгенім жоқ. Біз Алла дедік, Алла көмек берді. Сенбегендер бүгінгінің чибұттары. Олар 100 килограмм тасты да көтере алмайтындар, деп кетті көкжал барақ. Алған Сарқытжан Әділхан қыз. Altyazı M.K.